Башаңызға сәлем сіздермен гүлсая менің каналыма қош келдіңіздер бүгін сіздерге пиццаның рецептімен бөлсетін боламын бірден екі пицца жасаймыз өте жұп жұқа және өте жұмсақ болып шығады дәл пиццериядағы пицца сияқты болып шығады міндетті түрде осы видеоны соңына дейін қараңыздар және де оригинальный соус дайындайтын боламыз және соның қалай дайындаудың құпиясымен бөлісетін боламын міндетті түрде менің каналыма тіркеліп алыңыз ең алдымен қамырын дайындаймыз ол үшін жылы суымызды құямыз міндетті түрде суымыз жылы болу қажет бір шай қасық болатындай қантымызды және бір шай қасық болатын құрғақ ашытқымызды саламыз және де жарты шай қасық тұзымызды салып кішкене ғана ә, сұйық майымызды құятын боламыз Сонан кейін барлығын жақсылап араластырып аламыз келкі масса болғанша ең соңында ұнымызды салып жақсылап жұп жұмсақ қамыр боламыз алғашында осылай қасықпен араластырып аласыздар да қалған ұнды салып жұп жұмсақ қамыр боламыз мінекей дәл видеодағыдай жұп жұмсақ қамыр илеп аламыз үстіне тағы да ұн қосып илеуіңіз мүмкін себебі ұныңыз әртүрлі болғандықтан ұнның тығыздығына байланысты көбірек ұн қосуыңыз да мүмкін ең басты қамырыңыз жұп жұмсақ болу қажет міндетті түрде осылай екі бөлікке бөліп ыдысымыздың екі жағына қоятын боламыз дәл осы видеоның астында описание бөліміне толық рецептін граммдап жазып қалдыратын боламын міндетті түрде дәл сол граммен жасаңыздар сол кезде идеальный болып шығатын болады қамырыңызды бір сағатқа жылы жерге қалдырамыз оған дейін біз оригинальный соусты дайындайтын боламыз ең алдымен бізге қызанақтарды осылай қабығынан ажыратып алу қажет болады менде мұзатылған яғни қатырылған қызанақтар болғандықтан осылай мен қабықтарын оп оңай алып тастайтын боламын қолыммен егер де сізде ешқандай да қатырылмаған балғын қызанақ болатын болса үстіне ыстық суды құйып біз қабығынан ажыратып аламыз міндетті түрде блендердің көмегімен немесе осылай видеодағыда езіп алатын боламыз міндетті түрде толық езілуі қажет және де екі бас кішкентай ғана ә, сарымсақты алып жақсылап майдалап турап алатын боламыз табаңызға сұйық майды құйып жақсылап қыздыратын боламыз қатты сұйық майды көп құймайсыздар және де сарымсағымызды салып жақсылап қуырып аламыз қатты отта тұрмау қажет себебі сарымсағыңыз күйіп кетуі мүмкін дәл осындай орегано деген приправаны қосатын боламыз міндетті түрде осы біздің пиццамызға ерекше дәм беретін болады бір шай қасық қана қосасыздар барлық дүкенде сатылады барлық супермаркеттерде сатылады приправымызды салғаннан кейін жай отта шамамен екі үш минуттай ғана қуырамыз қатты көп қуырмайсыздар себебі күйіп кетсе иісі де дәмі де өте жаман болып кетеді сондықтан ә, міндет түрде қарап тұрыңыздар табамызға қызанақтарымызды салып осылай жақсылап тұрып араластырамыз толықтай езілуі қажет міндет түрде араластыруды ұмытпаңыздар осылай араластырып тұратын боламыз яғни қызанақтарымыз салғаннан кейін қызанақтарымыздың өзінің шырыны шығатын болады яғни сок шығатын болады дәл осы видеода менде сарымсақтар кішкене күйіп кетті сондықтан әрбір жерлері осылай қарайып қалды араластырып жатқанда бір шай қасық тәтті паприкамызды салып тағы да жақсылап араластырамыз және де дәміне қарай кішкене ғана тұзымызды қосып шамамен екі үш минут қана баяу отта ұстайтын боламыз осымен біздің оригинальный саусымыз дайын болды осы кезде біздің қамырларымыз ашыды шамамен менде бір сағаттай уақыт тұрды арасына бір біріне жабысып қалмас үшін осылай ортасына қасық салып қойған болатынбыз әрбір қамырды осылай қолыңызбен жақсылап иін қандырып қайтаратын боламыз өте жұп жұмсақ сонда қамырымыз иілгіш болып шығады қолыңызға ешқандай да жабыспайды ендігі кезекте пиццаңыздың қамырын жаятын боламыз ешқандай да оқтаудың көмегінсіз қолыңызбен осылай жан жағына айналдыра отыра дөп дөңгелек қылып созып шығатын боламыз екі қолыңызбен осылай бір біріне лақтырып өте әдемі пішінде шығаратын боламыз егер де сіз пиццаңыздың қамырын оқтаумен жаятын болсаңыз пиццаңыз дұрыс көтерілмей қалуы мүмкін сондықтан да қолыңызбен осылай созуыңыз қажет мен қазір екі түрлі пицца жасап жатырмын бірақ екі түрлі болса да оның қамырлары бірдей сондықтан ылғи да осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін пергамент қағаздың үстіне салып осылай видеодағыдай қолыңызбен созыңыз яғни дөп дөңгелек пішінде болу үшін видеода көрсетілгендей қамырыңыздың жиегін қолыңызбен осылай қайырып айналдырып барлығын жасап шығатын боламын жаңағы алдын ала дайындап қойған соустың жартысын осы қамырдың үстіне құйып кисточканың көмегімен барлық жеріне осы жиектеріне дейін барлығына жеткізіп жағып шығатын боламыз мен ең біріншісіне осылай начинкасына колбаса қолданатын боламын және де сырға келетін болсақ мен ылғида осы сырды аламын халал түрлі және де өте жақсы ериді ең алдымен сырыңызды осылай барлық жеріне салып шығатын боламыз өзіңізге қалаған өзіңізге ұнаған сырды қолдансаңыздар да болады пиццаның ең өте жақсы шығуы ол бірінші қамырына екінші сырына және үшіншісі соусқа байланысты начинкасын өзіңіз қалаған етіп өзгертсеңіз де болады мен осылай колбасалардың барлығын әдемілеп салып қойдым пешіңізді алдын ала 180 градуста қыздырып алатын боламыз қызып тұрған пеште 8 минутта он минутта пісетін болады одан артық ұстамаймыз мен дәл осылай екінші қамырымды да жайып алдым қолымен жиектерін айналдырып қайырып шықтым және қалған соуысты осылай беттеріне жағып шықтым кисочканың көмегімен құрметті менің көрерменім маған әлі тіркелмеген болсаңыз менің каналыма тіркеліп қоңырауша белгісін басып қойыңыздар алдағы уақытта неше түрлі және оңай ерекше рецептермен бөлісетін боламын соусымызды жағып болғаннан кейін міндетті түрде тағы да үстіне сырымызды барлық жеріне жеткізіп салып үстіне қызанақтарымызды қойып шығатын боламыз менде бұл қызанақтар қатырылған яғни жаз мезгілі кезінде мен бұларды алдын ала қатырып алғанмын бұл пиццаны да дәл осылай 180 градуста он минутта пісіріп алатын боламыз мінекей менің бүгін жасаған екі түрлі пиццам пісті өте жып жыққа иісі де керемет болып шықты міндетті түрде жасап көріңіздер сіздерге ұнайды деген сенімдемін үй жағдайында осылай пицца жасауға болады балаларыңызды жақындарыңызды қуантыңыздар пиццаның ең керемет ең сәтті рецептін таба алмай жүрсеңіз осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін сіздермен болған гүлсая ас болсын